Ақпараттарымыз жалғастырамыз. Түркістан тарихи, мәдени, этнографиялық мұражайында аталмыз мұражай мен Шапағат мүгедектер қайырымдылық қоры және орталық кітапхананың қызметкерлерінің ұйымдастыруымен Тұңғыш президент күніне орай мерекелік іс-шара өткізілді. Бұл концерттік бағдарламада өнерлі жандар өнерлерін ортаға салып, көпшіліктің көңілін табуға тырысты. Толығырақ келесі бейнежүкте. Тұңғыш президент күнін ұлықтауға арналған бұл концерттік бағдарламада өнерлі жастар өнерін ортаға салып, көпшілік көңілін бір серпілтті. Өлең оқып, ән айтты. Би билеп, қолынан келер өнерін аяп қалмады. Шара жайында ойымен бөлісті Шапағат мүгедектер қайырымдылық қорының мүшесі. Барша халқымызды президенттер күнімен құттықтаймыз. Осы президентіміз бізге үлгі болардай азамат. Осы президентіміздің арқасында еліміз көркейіп келатыр. Мен осы мерекелі Тұңғыш президент күні мерекесіне би билеп, ән салып, өзімнің үлесімді қосып жатырмын. Шарада Шапағат қоры өз қолдарынан жасаған түрлі бұйымдарды көпшілік назарына көрмеге қойды. Орталық кітапхана қазыналы кітаптарды елбасы күні болғаннан соң Тұңғыш президентке арналған кітаптарды көрмеге қойды. Шара жайында ұйымдастырушылар ойымен бөлісті. Концерттік бағдарлама жастарға патриоттық жағынан әсер ететіні сөзсіз деген ойын жеткізді. Мынау қала деңгейінде этнографиялық музей, осы қала мұражайлары және кітапхана Шапағат мүгедектер қайырымдылық қоры бірлесіп Тұңғыш президент күніне орай ұйымдастырылып жатқан іс-шара бүгін. Соған бізде өзіміз атсалысып, міне өнерпаздарымызды және қол өнер шеберлерін, қол өнер бұйымдарын әкеліп, міне халыққа таныстырып, осы бізде елбасымызға елбасымыздың саясатымен біргеміз деген мақсатпен осы бүгінгі іс-шараға бізде атсалысып жатқан жайымыз бар. Шапағат мүгедектердің қайырымдылық қоры. Шара жақсы деңгейде өтіп жатыр. Біздің қол өнерді көріп, тамашалап, тамсанып жатқан әпке қарындастарымыз көз жауларын алып, көздерін ала алмай қалып жатқан жайы бар. Міне бұның өзі бір елбасымыздың саясатына деген біздің де үлесіміздің қосылғаны деп ойлаймын. Бүкіл Қазақстан халқы болып, сонымен қатар Түркістанның қасиетті қаламыз Түркістанның халқы да үлкен мерекені тойлауда. Еліміздің президентінің күні біздің барлығымыздың да үлкен мерекеміз. Енді бүгін тарихи этнографиялық орталықта Шапағат мейірімді қайырымдылық қоры, сонымен қатар орталық кітапхана, тарихи этнографиялық орталық бірлесе отырып, ел президентінің мерекесі күніне орай өмірге құштар көңілмен атты әдеби тағылымдық кешімізді өткізгелі отырмыз. Бұл кештің негізгі мақсаты да еліміздің президентінің шабытты, шалқары, сенімі, үміті, арманы ақталып, қазақ халқы керемет өмірге, ертегідей өмірге келіп отыр. Бүгінгі таңда соның бір айғағы бүгінгі осы кешіміз болмақшы болып отыр. Не деген қолының өнер тамған жандар бүгін ортамызда, өзінің шалқар шабытымен ән жырын арнаған жастарымыз ортамызда. Енді бүгін мерекені керемет етіп өткізгелі отырмыз. Соның бір айғағы осы бүгінгі біздің кешіміз. Президентіміздің еңбегі жана берсін, халқымыз керемет өмір сүре берсін, еліміз гүлдене берсін деген ойдамын. Жастарымыздың бойында керемет елжандылық бүгінгі таңда, өмірге деген құштарлық, білімге деген зор қабілеттің барлығы да бүгінгі жастарымыздың бойына көрініп отыр. Оның айғағында бүгін өздеріңіз байқап отырсыздар. Мен сенемін, елімізден әрбір жастары елді басқаруға қабілетті деген ойдамын өзім. Жастарға қатты сенемін. Енді бүгінгі кешіміздің өзіне де бүгін ылғи өнерпаздар, өмірге құштар жандар жиналып отыр. Осылай тамаша көңіл күймен жоғары деңгейде атап өтілді Тұңғыш президент күні. Өнерлі жастардың өнеріне таңғалған көрермендер де өзіндік ой түйгені де бар. Нұртас Кеңесбеков, Надыр Мақсұтов, Әубәкір Анарбайұлы, Тұран, Түркістан.